Hello, children. How are you? I'm glad to see you. Today's our theme is by the sea. Бүгінгі сабақтың тақырыбы теңізге. Let's learn new words. Repeat after me. Get wet. Get wet. Get wet. Су болу. Sail. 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 Кемемен жүзу. Water ski. Water ski. Water ski. Су шаңғысы. Surf. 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 Серфингпен айналысу. Dive. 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 Тез түсу. Pool. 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 Бассейн. Thank you very much. Let's learn new grammar. Бүгінгі сабағымызда оқитын жаңа грамматикамыз present continuous. Созылмалы осы шақ. Созылмалы осы шақ дәл осы уақытта орындалып жатқан оқиғаларға қатысты айтылады. Яғни дәл қазір болып жатқан іс-әрекет. Белгілі бір уақытта басталып, белгілі бір уақыт аралығында орындалып жатқан іс-әрекет. Балалар, грамматикамызды бастамай тұрып, to be етістігін есімізге түсірейікші. Бұл етістіктің мағынасы болу, табылу дегенді білдіреді. Ағылшын тіліндегі өзге де етістіктердің ерекшелігі to be етістігі жіктеледі және көптеледі. Сонымен міне мысалы I am, he, she, it, үшеуіне бірдей is, we, you, they, және де үшеуіне бірдей are. Ал енді өздерің көріп отырғандай, міне жасалу жолына назар аударайық. To be, I am, he, she, it is, we, you, they are, және осыған біз етістіктерді қосамыз, verb. Етістікке ing-ді қосамыз. For example, I'm playing. Мен ойнап отырмын. Қазіргі созылмалы осы шақты қалай құруға болады? Міне, балалар, бургерге қарап отырайық. Бірінші бөлікте біз to be-ді көреміз. I am, he, she, it is, we, you, they are. Міне, екінші бөлікте verb, яғни етістік. Үшіншісінде ing, яғни созылмалы осы шақ осы үш бөліктен құралады. Қанеки, қайталайық. To be, verb, етістікке ing-ді қосамыз. I, бірінші бөлік, I am, eat, ing-ді қосқанда eating. Now, мен қазір тамақ жеп отырмын. Міне, қайтадан құрылу жолына назар аударайық. Subject, яғни to be, verb, етістік, ing формасы. I'm sleeping. Қане, мысал келтірейік. I'm sleeping. Мен ұйықтап жатырмын. Кестеде тағы да present continuous'дың жасалу жолын көруге болады. Міне. I am working, he, she, it is working, we, you, they are working. Сұрақ қою. Біз бұған қалай сұраулы ретінде істеуге болады? Міне, астында үшінші кестеде сұраулы ретінде көруге болады. Яғни біздің сұраулы сөздеріміз question words'ды қолданамыз. What, where, when, why, how. For example, what's your name? Where are you from? Сосын міне, көмекші, to be'дің көмекші сөзі
am, is, are, я, осыны алдыға қоямыз да, содан кейін барып есімдіктерді қоямыз. For example, is he working? Ол жұмыс істеп отыр ма? Are they doing? Олар не істеп отыр? Ал істі теріске шығаруда біз notты қосамыз. Мысалы, I'm working, мен жұмыс істеп отырмын болса, мен жұмыс істеп отырған жоқпын. Біз notты қосамыз. I'm not working. He, she, it is not working. We use they are not working. Қайталаймыз. He is working. Ол жұмыс істеп отыр. He isn't working. Ол жұмыс істеп отырған жоқ. Is he working? Ол жұмыс істеп отыр ма? Мысалы, сұрақ қойған кезде біз қысқа жауап қайтаруға болады. For example, are you working? Yes, I am. Сен жұмыс істеп отырсың ба? Я. Немесе, no, I'm not. Қанекей, балалар мысал келтірейік енді. Мұнда сұрақтар мен questions and short answers. Қысқа жауаптар. Am I working? Мен жұмыс істеп отырмын ба? Yes, I am. Yeah. No, I'm not. Жоқ. For example, are you watching TV? Yes, we are. Сендер, біз теледидар көріп отырмыз ба? Я. Немесе жоқ. ING етістікке қалай қосамыз? Егер етістік и, яғни әрпіне аяқталса, осы әріпті алып тастаймыз. For example, come. Yes? И-ді алып тастаймыз, ING-ді қосамыз, coming. Егер екі и болса, see, ING-ді қосамыз, see. Тұйық буынды әріппен аяқталса, яғни мынандай береді. Дауыссыз болса, соңғы әріп екі естіленеді. Мысалы, run, я, міне, дауыссыз, дауысты, дауыссыз. Соңғы дауыссыз екі естіленеді, міне, run, я, running. Балалар түсінікті ме? The cat is sleeping. Мысық ұйықтап жатыр. Басқа да мысалдарды көруге болады. Сонымен балалар, видео көріп шығайық. Бүгінгі сабақты. Module 7. Water, water everywhere. Look and listen. Бірге көріп тыңдайық. Get wet. Балалар, аударма Sail. есімізге түсірейік. To ski. Су шаңғысы, Surf. серфингпен айналысу, Pool. бассейн, Dive. What are they doing? Look and listen. олар не істеп жатыр? What is she doing? Қазір не істеп жатыр балалар? She's fishing. Балық аулап жатыр. Now, you answer. What is he doing? He's diving, yes? He's diving. What is it doing? ING-ді қосайық, балалар. It's swimming. Good. What are they doing? They're surfing. What are they doing? They're sailing.
What is he doing? He's water skiing. Let's watch. Балалар, бірге көрейік. Look, Nanny, we're sailing. Ooh, well done. Look at me, I'm surfing. Ooh. Look, Nanny, I'm water skiing. Ooh. Hey, what's Charlie doing? He's jumping up and down. Oh, look! Charlie's diving! Oh, Charlie! Help! Be careful, Charlie! We're getting wet! Окей. Балалар, your homework. Жаңа сөздерді жаттаймыз. Және бүгінгі өткен сабақты қайталап, берген тапсырмаларды орындаймыз. Бірінші тапсырмамыз суретке қарай отырып, екі сөйлем қарастырамыз. Яғни present continuous'да, иә? Ал екінші тапсырма open your book at page 96. Look at the picture. Now match the words. For example, бесінші сөз pool. Балалар, pool деген не? Pool деген бассейн. Дұрыс, осылай орындаймыз. Our lesson is over. Goodbye.